маңғыстауда бір топ жасөспірім мүгедектігі бар жеткен шекті сабап оқиға орнынан тайып тұрған салдарынан 14 жасар бала ауруханаға түсті Келенгісі жайт құрға ауылында болған көшеде досымен бірге келе жатқан Мирамбек рахымбердіге кенеттен оннан астам бала жабылып ұрып есінен тандырып кеткен ал жолдасын пшақ, пшақ пен қорқытқан Мирамбектің анасы әсем рахымбердиева болған жайтты баласы есін жиып үйіне келгенде бірақ білет. оның айтуынша осымен екінші рет сабап отыр сәуір айында да жетіп ұрған сол кезде жеткіншек 5 күн комада жатып аман қалыпты алайда басынан алған ауыр соққыдан эпилепсия ауруына шалдығып мүгедек болып қалған ал сол оқиғадан кейін 9 ай өтсе де кінәлілер әлі жазаланбаған бұрмалау болды бәрін істі жасыруға тырысты бала инвалидіңіз алғаннан кейін содан кейін істі қайтадан ашып қорыққаннан сөйтіп көтеріп жіберіп сотқа жіберді алдындағы балдар мен тікелей байланысты деп ойлаймын себебі қараптан қарап именно менің баламды тек қана басынан сабай берген ғой тек басынан тебе берген маңғыстау облыстық полиция департаменті бұл оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғалғанын жеткізді сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр кінәлілер анықталған олар құрық 14 он төрт жас бес жастағы жасөспірімдері ал бұған дейінгі оқиға бойынша қылмыстық айыптау актісімен сотқа жолданған